Енді бір адам тек төрт бірлік қаруға елі кете алады. Яғни азамат ойық және тегі сұңғылы аңшылық мылтықтың әр қайсысының екі данасынан ғана өз атына заңдастыруға құқылы. Үстіміздегі жылдың 7-ші қаңтарынан бастап, күшінен тиісті заңдағы өзгерістер жайында тілшіміз Байболат Құлтанов тарқатады. Бұған дейін елімізде бір адам ойық және тегі соңғылы қару түрлерінің 5 бірлігіне дейін елі кете алатын. Яғни бұрын азаматтың жеке басында 10 қаруға дейін заңдастырылып келді. Енді биылдан бастап Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне жаңадан өзгерістер енгізіліп отыр. 7-ші қаңтарда Қазақстан Республикасының терроризмге қарсы күрес заңына кейбір өзгерістер енгізілген. Енді әр Қазақстан Республикасының азаматы әр қарудың тек қана 2 данаға ие бола алады. Оның бәрі де осы ланкестікке қарсы шаралар деп ойлаймын, оны бәрі түсінеді деп ойлаймын. Бұл өзгеріс қару-жарақ түрлерін сатумен айналысатын кәсіпкерлерге де қатысты болып отыр. Жаңа заңнамалық актіге байланысты қару-жарақ дүкендері тұрғын үйлерде, ойын-сауық мекемелері мен әлеуметтік маңызы бар нысандарда орналаспауы тиісті. Яғни мұндай сауда орнының жеке ғимараты болуы міндетті. Егер де дүкеннің орналасуы заңға қайшы келсе, кәсіп иесі 18 айдың ішінде басқа сауда нүктесіне ауысуы қажет. Наш магазин вне жилом помещении. Менің елігімдегі охотник қару-жарақ дүкені жеке секторда орналасқан. Жалпы өзім сауда орындарының тұрғын үйлер мен ойын-сауық мекемелерінен алшақ тұрғанын қолдаймын. Өйткені бұл қоғамда орналатын түрлі заң бұзушылықтардың алдын алуға септеседі. Тағы ел азаматтары өздерінің қару түрлерін онлайн режимде заңдастыра алады. Ол үшін халыққа қызмет көрсету орталығына өтініш білдірулері қажет. Айта кеткен жөн, бүгінгі таңда өңірде 5 қару-жарақ дүкені бар. Оның 4-і Петропавл қаласында орналасқан. Жалпы қазіргі таңда облыстағы 8 мыңнан аса тұрғын 15 мыңға жуық қаруға заңды түрде елі кетеді екен. Байболат Құлтанов облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.